Сәлем, сәлем достар, қалайсыздар? Құрметті менің YouTube көрермендерім. Көптен бері YouTubeға шықпай кеттім, себебі осындай гидромассажный балаларға арнап кәсібін ашқан болатынмын. Сіздерге қазір көрсетемін. Жаңаөзен және Ақтау қаласынан аштық. Осы алдағы уақытта YouTubeға көбірек шығып отырамын. Бұл гидромассажный бассейн дегеніміз не, балаға қандай пайдасы бар, соны кішігірім сіздерге айтып өтейін. Кеттік. Біздің офиспен кішігірім таныстырып жіберейін сіздерді. Так, бұл гидромассажный бассейн дегеніміз не? Жалпы балаға қандай пайдасы бар? Сол жайлы сіздерге толық мәлімет беретін боламын. Мұқият видеоның соңына дейін қараңыз. Айтпақшы, лайк басамыз достар, видеоға лайк басып жіберіңіз. Қазір мен сізге офисте бір обзор жасап, бір көрсетіп жіберейін. Так, достар, бұл біздің офисіміз, гидромассажный бассейнге арналған арнайы. Гидромассажный бассейн дегеніміз не жалпы? Бұл судың ішінде балаға массаж жасалады достар. Кәдімгі судың ішінен астынан, жанынан балаға массаж ұрады. И плюс балаға общий укрепляющий массаж жасалады осылай. Мен бір көрсетіп жіберейін. Нұрали деген 4 жастағы балапанымыз. Бүгін 8-ші күні. Міне осындай екі аппарат қойдық. 2 айдан 12 жасқа дейінгі балаларды түсіреміз бұл гидромассажный бассейнге. Және де Ақтау қаласынан да аштық достар. Бұйырса ол жақта да түсіріп көрсететін боламыз. Пайдасы достар, пайдасы иммунитетті көтереді, қан айналым жақсарады, баланың тәбеті ашылады, ұйқысы жақсарады, және де баланың бұлшық еттеріне көптеген пайдасы бар. Гипертонусқа, және де гипотонусқа, гипоксияға, ДЦП-мен ауыратын жаңағы аутизм балдарға кәдімгідей эффект береді. Кәдімгі плавный үлкен бассейн бар ғой, содан гөрі осы гидромассажный эффектный болады. Осы біздің офисіміз, міне кішігірім, уютный, ондай қатты үлкен емес, но арнайы сертификаттарын іліп қойғанбыз. Балаларға пайдасы тиіп жатыр. Ашылғанымызға бір айдан өтті. Сол үшін ғой YouTubeға көп көңіл бөлмей кеттім. Мына жақта кішігірім, мына жақта да бір бөлмеміз бар. Мына жерге бала полотенце, анау мынау, в общем, сондай майдеше заттарды салып қоямыз. Мына электрофорезіміз, парафин деген сияқты. Свет бар екен ғой. Мына жерде арнайы гидромассажный бассейнге осындай морской сольдарымыз бар қосатын. Кәдімгідей баланың миын демалдады, бұлшық етіне кәдімгідей күшті әсер береді да. Құр суға түсіріп қоймаймыз да, осындай морской сольдарды қосатын боламыз. Тағы не айтамын, осы кішігірім кәсібіміз балаларға пайдалы, әрі осылай қаламызда жоқ болған екен. Қазақстанда почти жоқ десем болады. Енді соны әкеліп жатырмыз. Бұйырса алдағы уақытта бүкіл қаладан ашамыз. Ақтау қаласынан ашылғанын ескертемін достар. Ақтау қаласынан ашылды. 2 айдан 12-13 жасқа дейінгі балаларды түсірсе болады бұл гидромассаж. Егер де сіз үйіңізге для себя өзіңіз үшін осылай гидромассажный аппаратын алғыңыз келсе, бізде бар сатылатын осындай детский түрі. Көрсетіп жіберейін. Осындай детский түрі бар, кішкене алыстан түсіре бер. Міне, алам десеңіздер, осындай түрі бар, если что. Өзіңіз үйіңізге для себя да, немесе осылай мен ұқсап осылай кәсіп ашам десеңіздер де, ашуға көмектесеміз. Бізде бар сатылымда. Мынау сары түрі, так, ақ түрі бар, және де жасыл түрі бар. Астынан ұрады, и жанынан ұрады да суы. Солай хабарласыңыздар, сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Осы көрсетіп жібере салайын мейлі. Міне. Сіздер егер алатын болсаңыздар, мысалы да, өзіңіз для себя балаңыз үшін, немесе кәсіп үшін арнайы жанынан ұратыны и астынан ұратыны бар бізде. Көптеген балаға пайдасы бар, айттым. Солай, әрбір қазақ бай, қуатты болсын. Лайк басайық видеоға, алдағы уақытта көптеген пайдалы ақпараттар түсіретін боламын.